Ол дұшпандықпен беріп атқан нәрсесін. Және ол берген жоқ, берем деген сөзге сенген. Ана Геббелестің сөзі бар. Ана өтірік қаншалықты қисынсыз болса, бұқара соған сене береді дейтін. Сондықтан ағайын, мына жарқын күннің, мына Нұрсұлтан астанамыздың, мына еліміздің, халқымыздың, мына берекеміздің, қандастарымыз келіп атқан қара шаңырақтың, тәуелсіз еліміздің, ата-бабамыздың арманы болған осы күннің ағайын қадірін білмесек, ертең ата-бабаның алдында үлкен аманатына қиянат жасаған ұрпақтың алдында күнәһар боламыз ағайын. Осы күннің қадірін біліп, қазір тұр амбразураның аузына тұрып алғандай, осы бейбіт, осы тыныштық сақтамаған әрбір адам ұрпақ алдында, тарих алдында күнәһар болады ағайын. Осы бір нәрсенің қадірін біліп, шүкіршілік қыла отырып, еңбектенбеген адам, ол бұлайша айтқанда ұрпақ алдында қарабет болады. Ағайын, ешқандай ештеңе провокацияға берілмеңіздер. Көріп атсыздар, шет жағасын көріп атсыздар. Кеше Шымкентте шықты, сұрайды Шөкеев, қайсың арыстан десе, шығып атқан адамдар ішіне алтауы ғана қол көтерді. Қалғаның бәрі провокатор екенін көрдіңіздер ғой. Көріп жатырсыздар ғой ағайын. Осы Әблязовтың жаңағы қырғыз революциясын жасаған қаншама нәрсені ол ішіне қаны қатқан адам, ол кегін алу үшін ештеңеден аянбайды. Ол жиған тергенің бәрін қазір осы дестабилизация жасау үшін, елді құрту үшін жұмсайтын, ішіне кек қатып қалған Қаншелек екенін көріп отырсыздар. Қаншелектің артына ерген